Assalamu alaikum, hayırlı taң қазақ елі. Басты ақпаратқа арнап тікелей эфирде жұмысын бастайды. Студияда мен Қасымхан Талғатұлы. Қадірлі көрермен, хабарымызды ауа райына қатысты ақпараттан бастасақ, көктайғаққа байланысты Астанадан 5 бағытта қатынайтын республикалық тас жолдары жабылды. Қазавтожол ұлттық компаниясының жедел ақпаратына сәйкес, Қарағанды, Көкшетау, Астраханка, Қорғалжын және Шідерті бағытындағы жолдар жабық. Дәл қазір әріптесім Рият Шони байланысқа шығуға дайын. Дәл қазір сағат таңғы 7-нің шамасында біз Қазмедиа орталығының алдындамыз. Өздеріңіз көргендей жерде көктайғақ, жүрудің өзі қиын. Енді төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша дауылды ескерту жарияланған. Елордада шыға берістегі 5 бағытта тас жол жабылды, яғни көліктің кез келген түрінің жүруіне шектеу салынған. Ол яғни Көкшетау бағытында Қарағанды, Шідерті, Астраханкасында бағыттардағы тас жол жабық. Жалпы Қаз авто жол ұлттық компаниясының мәліметінше 5 бірдей облыста көліктердің жүруіне шектеу қойылған. Ал бүгін енді ауа райының қолайсыздығына байланысты Астана қаласында 1-11 сынып оқушылары мен 1-ші және 2-ші курс студенттері онлайн оқыту форматына көшірілді. Кешелі бері қалалық полиция ескерту жариялап абай болуға шақырған болатын. Енді үйде отыруға кеңес береді. Жалпы айтқанда қажеттілік туындамаса далаға шықпауға кеңес береді. Өйткені өздеріңіз көрсіздер, жауынға жауып тұр. Енді жұмысқа жетудің өзі оңай емес. Мінекей біздің әріптестеріміз де сырғанап жұмысқа кетіп бара жатыр. Бұл жерде бар көктайғақ, абай болыңыздар. Өзге де ақпарат, ауыл аманаты бағдарламасы аясында осы жыл ішінде Қостанай облысында 279 адам жеке кәсібін ашты. Олардың басым бөлігі мал шаруашылығымен айналысып отыр. Жалпақ жұрттың жағдайын көтеруге бағытталған жобаға қатысуға тілек білдіргендер аз болған жоқ. Бұл ретте негізінен тұрмыс жағдайлары төмен деген отбасылар іріктеліп алынған. Ауыл аманаты бағдарламасының мақсаты мен нәтижесі жайлы тілшіміз тарқатып айтады. Үш баланың анасы Нұрана Абдулаева биылға дейін үкіметтен адресті әлеуметтік көмек алып келген. Қазір жеке кәсіпкер. Ауыл аманаты бағдарламасы бойынша берілген жеңілдетілген несиеге 9 бас сиыр сатып алыпты. 3,5 миллион теңге берді. Оған сауынды сиырлар және мал азығын сатып алдық. Жылдық мөлшерлемесі 2,5% ғана. Оның өзін 1,5 жылдан кейін ғана төлей бастаймыз. Оған дейін сүтін сатып, төлін көбейтіп, есебін шығарамыз деген ойдамын. Қысқасы, бұл тұрмыстық жағдайды жақсартуға тамаша мүмкіндік. Халықты қаржылай қолдап, табыс табуына жағдай жасауға бағытталған іс-шаралар өз жемісін беріп отыр. Ауылды жерлерде тек әлеуметтік төлемге иек артып отырғандардың саны азайғандығы сол сөзіміздің дәлелі. Бір ғана Қостанай ауданында бұл көрсеткіш шамамен 3 есеге кеміген. Салыстырсақ, біз аудан бойынша 144 отбасы әлеуметтік төлем алатын болған. Қазіргі 1-ші желтоқсанға бізде 59 отбасы әлеуметтік төлем алады. Үшінші қысқарып отыр. Гранттарды алған азаматшылар бар. Оның сыртына жұмысқа да кіргізген азаматтар. Әрине, біздің мақсатымыз, біздің жұмысымыз сол табыстары азырақ отбасыларын санын азайту. Ауыл аманаты бағдарламасын іске асыруға республикалық бюджеттен облысқа 1 миллиард 600 миллион теңге бөлінді. Оның бәрі игеріліп, өз мақсатына жұмсалды, дейді жауапты мекеме басшысы. Біз 279 жобаны мақұлдадық. Негізінен несиеге өтініш берушілердің тұрмыс жағдайларына назар аудардық. Атап айтсақ, адресті әлеуметтік көмек алатындар, жұмыссыздар және өз-өзін жұмыспен қамтып отырғандарға басымдық берілді. Қазір осы жобаға қатысушылардың 70% сол топқа жататындар. Әрине, ауылдықтар болған соң жеңілдетілген несие алғандардың дені ата кәсіппен айналысуы түсінікті жайт. Дегенмен арасында құс өсіріп, халыққа қызмет көрсететін орындар ашқандары да бар. Ең бастысы, мамандардың есебінше ауыл аманаты бағдарламасы бойынша іске асқан жобалардың арқасында кемі 300 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.
Шымкентте құмар ойынға тәуелді тұрғындар саны артып барады. Оңалту орталығының мамандары осылай деп дабыл қағуда. Айтуларынша еліміздің әр аймағынан емделуге келетіндер саны 3 есе артып, медициналық және әлеуметтік сауықтыру шараларынан өтіп жатыр. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан тарқатады. Құмар ойынның құрығына іліккендердің бірі Қайрат, оның жасы 45-те. Оңалту орталығында 5 ай бойы ем қабылдап жүр. Айтуынша, бастапқыда темір автоматқа бар тапқанын алса, кейін казинодан бірақ шыққан. Қазір мына соңғы уақытқа дейін сол лото клубы бар, казиносы бар, соны ойнап жүрдік. Интернетте де анда-санда жаңағы ставка қойған уақыттар болды. Әртүрлі ойлар келеді, жаман ойлар. Жаңағы суицид дей ме, басқа дей ме, или болмаса жаңағы заң бұзушылыққа бару, психологиялық ауытқу болады да, одан кейін адам өз-өзін тоқтауы мүмкін болмай қалады. Иә, бұл қиын нәрсе. Қазір Қайратпен психологтар жұмыс істейді. Ол смартфон мен интернетті сирек пайдаланып, өзін дамытуға ден қойды. Айтуынша, қызығушылық лудоманияның бастапқы сатысы болса, кейін құнығу сипатына ауысады. Сондықтан одан құтылу үшін ұзақ уақыт пен асқан төзімділік қажет деп есептейді. Құмар ойынның кесірінен соңғы 20 жылда қарызы 150 мың ақш долларынан асып кеткенін айтады. Қарызданасың, иә, үлкен қарыздар болады адамдарға деген сенім жоғалтасың. Одан кейін қайтадан бастарсың. Ойнайтын адам мүмкін болатын жердің бәрін енді алынады ғой, кредит займ деген. Қара тізімде болған ма уже 15 жылдан асып кетті. Кредит берілмейді маған қазір. Ол айналып тұра бересің ғой, егер де өмірге деген көзқарасты өзгертпей, бұл қайталанатын процесс қой. Мамандардың айтуынша, ойын құмарлық жасқа қарамайды. Оңалту орталығына келушілердің де қарасы көбейген. Мұнда Қазақстанның әр аймағынан 18-ден 47 жасқа дейінгілер арнайы келіп, медициналық және әлеуметтік сауықтыру шараларынан өтеді. За 5 лет, когда я начал работать. 5 жыл бұрын жұмыс бастағанымда жылына 20 адам жүгінетін. Кейін 150 адамға дейін көбейді. Ал биыл 300 адамның өтінішін қабылдадық. Көбі құмар ойынның құрдымға құлататынын түсіне бастады. Орталықтағы ем қабылдаушылардың қатарында есірткі мен алкогольге тәуелділер көп. Ойын құмарлықтан күйзеліске түскендер іштегі ызасын заңсыз препараттарды қолданып ұмытқысы келгенін айтады. Сарапшылардың пікірінше лудомандардың көбеюіне құмар ойынның ашықтан ашық жарнамалануы себеп. Оның үстіне шағын дүкендегі ойын терминалдары да көзге таңсық емес. Биыл экономикалық тергеп-тексеру департаменті заңсыз ойын бизнесіне қатысты 12 қылмыстық іс қозғады. Оның 9-ы сот қарауына ұсынылған. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкент. Ал енді жаһаннан бірер ақпар. Газа секторындағы қақтығыс кезінде соңғы бір тәулік ішінде 700 адам оққа ұшқан. Бұл туралы Газа секторының денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Израиль қарулы күштері Хамасқа қарсы әуе шабуылдарын жалғастыруда. Хан Юнис пен Газаның оңтүстік бөлігіндегі біраз жер қирап жатыр. Елдің солтүстігінде де шабуылдар тіркелді. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша Газа секторындағы тұрғындардың 75% үй жайын тастап кетуге мәжбүр. Ал Бангладеште тарап жатқан қауіпті денге безгегі климаттың өзгеру салдарынан болып отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осылай дейді. Толассыз жаңбырлар мен су тасқындарынан жер ылғалданып, вирус тасымалдаушы масалар көбейген. Жергілікті дәрігерлер науқастардың жағдайы нашарлап бара жатқанын айтады. Денге безгегі тропикалық аймақтарда көп тарайды. Биыл безгектен 1200-ден астам адам көз жұмған. Бангладештегі барлық 64 округте инфекция жағдайлары тіркелді. Биыл климат күрт өзгерді, жауын шашын көп болды. Бұл масалардың көбеюіне, сондай-ақ вирустың тарауына әкеп соғады. Денге эпидемиясы қазіргі уақытта әлемнің 129 елінде таралған. Бұл елдердің көбі климаттың өзгеруіне осал тропикалық және субтропикалық елдер. Үндістанға Алаппат Мичаун циклонының соғу қаупі бар. Қазір елде өзендер арнасынан асып, елді мекендерді су шайып жатыр. Метеорологтардың болжамы бойынша дауыл елдің оңтүстігіндегі Андхра-Прадеш жағалауына соғады. Осыған байланысты аймақтан 7000-ға жуық тұрғын эвакуацияланды. Ауа райының қолайсыздығына байланысты мектептер жабылып, әуе рейстері тоқтатылды. Ал енді өзімізге оралай, Ақтөбеде еңбегі ерен волонтерлер марапатталды. Қызметіне пұл сұрамай, қоғамның алғысын алумен шектелетіндер қатары соңғы жылдары өңірде артып келеді. Қоғамда еріктілер мәдениеті қалыптасқанын қайырымдылық бірлестіктердің байырғы мүшелері де мойындап отыр. Әсіресе коронавирус белең алған сәтте жүздеген волонтер дәрігерлермен күрестің алғы шебінде жүрді.
Алтынай Жалғасбаева үшін волонтерлік қызмет өмірінің ажырамас бөлігі. Коронавирус пандемиясы кезінде қауқарсыз жандарға қол ұшын созып, артынша жоғалған адамдарды іздейтін еріктілер тобының мүшесі атанды. Екі баланың анасы қоғамдық қызметтің тұрмысқа да, жұмысқа да кедергісі жоқ дейді. Волонтер болғанға дейін жаңағы Instagram желісінен көріп отырдым, әркез жаңағы адамдардың жоғалып кеткенін. Соны каждый раз ойлайтынмын, қалай көмектесе алсам екен, не істей аламын, қолымнан не келеді деген сияқты. Қандай үлесімді қосалам, яғни жаңа бір жерге қарап отырылмадым. Сол себеп болып, ешқандай да кедергі емес жұмысыма, отбасылық өміріме де. Қазір волонтерлер тобында 35 адам мүше. Олар жыл бойы 150 рет жоғалған адамды іздеуге шыққан. Ізбасарларында үйретуден жалықпайды. Биыл 15 бозбаламен бойжеткен алғашқы медициналық көмек көрсету, оқыс жағдайда әрекет ету әдістерін үйренді. Адамдар жоғалған кезде олар көп жаңағы көмегін көрсетеді. Өздерінің үлесін қосып отырады біздің оқырмандар. Жаңағы ориентировка шыққан кезде жаңа жоғалған адамның мысалы бір жерден көрген болса, естіген болса, хабарын айтып, мына адамның тезірек табуына өз үлестерін қосып отырады. Сол үшін топтың атынан алғысымды айтқым келіп отыр. Кәсіби құтқарушылар мен полицейлерде волонтерлердің қоғамдағы орны ерекше дейді. Тәртіп сақшылары жыл басынан бері еріктілердің көмегімен 20 қылмыстық істі ашқан. 300-ге жуық әкімшілік құқық бұзушылық белсенді жандардың арқасында әшкере болған. Ақтөбе қаласында ғана емес, біздің 12 ауданымыздағының өзінің еріктілері бар. Күнделікті қосып жатқан, атсалысып жатқан әр құқық бұзушылықты немқұрайлы қарамай, күннің ыстығына қарамай, күннің суығына қарамай, күн демей, түн демей біздің еріктілеріміз, полиция қызметкерлерімен бір қатарда тұрып қосып жатқан үлестері өте зор. Өзгенің қайғысына бейжай қарамайтын қайырымды жандарға полицейлер құрмет көрсетті. Әсіресе хабар ошарсыз жоғалғандарды табуға үлес қосқан волонтерлердің еңбегі ерен. Мансұр Есқожин, Айнадий Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24. Ал Алматыдағы Алатау ауданының ардагерлер ансамблі Қырғызстанда концерт қойды. Қазақы әуенмен күмбірлеген күй көпшілікті тәнті етті. 52 өнерпаздан құралған топ осыған дейін Американы бағындырса, енді көршілес Қырғыз жерін думанға бөлеген. Толығырақ тілшіміз айтып берсін. Ансамбльдегі қариялардың ең үлкенінің жасы 80-нен асса, ең кішісі 65-те. Мұндай жаста көп алдына шығып, ән айтып, би билеудің өзіне күш-қуат керек. Осы ыстық қайраттың арқасында ардагерлер мұхит асып, гастрольдік сапарларға шығып жүр. Онысын Америка Құрама Штатындағы қазақтарға барып концерт қойып келдік. Біз бұны дәстүрге айландырып келе жатырмыз. Енді қазір концертіміз басталады. Біз осы ынтымағымыз екі елдің арасындағы ағайындық еш уақытта ажырамасын, мәңгілік болсын. Концерттің Манас ауылында өтуі бекер емес, өткені қазақтардың басым бөлігі осы өлкеде шоғырланған. Алыстағы қандастарымыз жүрегіне жақын қазақтың әні мен күйін естіп, атамекенге деген сағынышын басқандай болды. Люди очень, как бы сказать. Келген жұрттың ықыласы ерекше болды. Мұндай концертті көбірек өткізу керек. Зейнеткерлердің осылай келгенінің өзі бізге ерекше күш береді. Үйде отырмай, жер аралап, ел кезіп, өнер көрсетіп жүр. Не деген үлгі? Әсіресе жастар үшін үлкен өнеге. Мәдениет үйінің залы көрерменге лық толы болды. Себебі мұндай тегін әрі тамаша концерттер бұл өңірде жиі өте қоймайды. Фариза Жанғанаева, Бақ Шермашев, хабар 24, Қырғызстаннан. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Басты ақпараттарына әр шаңырақтың төрінде қосылу болсын. Аман сау болыңыздар.